балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Өзің бір жауап беріне тұра келеді. Себебі мен ол жаққа кіргізбейді. Аңсар, қорқып тұрмын. Қорқпа. Сен кінәлі емессің. Тергеуші сұраған кезде ештеңені жасырмай жағдайдың қалай болғанын айтып бер, жарай ма? Онда барғым келмейді. Ішім бір жамандықты сезіп тұр. Егер мені қамап қойса қайтем, Аңсар. Сені қамамайды сен ешкім. Қорқпа. Олар дәлелдеу керек. Ал сен ештеңе жасаған жоқсың. Сондықтан тергеуші сұраған кезде ештеңе жасырмай бәрін жауап бер, жарай ма? Жақсы. Асыл, және ең бастысын ұмытпа. Білесің не екен? Ол не? Мен сені жақсы көремін. Давай, бара ғой. Мансур, сен неге айнал шақтап отырсың? Турасын айсаңшы. Мен тек жобаның құны неге соншама көтеріліп кеткенін түсінбей отырмын. Тимур кеткеннен бері бизнестің табысы мүлде құлдилап кетті ғой. Әрине. Тимур сияқты жұмыс істеу маған қайда? Бірінші кезеңде мен сені ештеңе түсінбей тәжірибесіз деп ойлайтынмын. Ал қазір олай ойлауға негіз жоқ. Біз құрылыс пен құрылыс материалдарына қарсыластарымыздан гөрі әлдеқайда көп ақша жұмсап жатырмыз. Жұмсап жатқаны қалай? Түсінбедім. Мансур, мен сенің тапсырыстан түскен пайдаларыңды бөліп бергем, адал. Маған қалай жұмыс істеу керек екенін үйретпей ақ қой. Жарай ма? Қанша? Сен бұдан бір жыл бұрын маған бұлай демейтін едің. Керісінше ақыл кеңес сұрайтынсың. Әрине, өйткені өмір солай. Мен де өзгеруім керек қой. Дұрыс па? Сенің шаруаң маған қалайда тендерді ұтып алуға көмектесу болды. Ал компанияның пайдасын мен өзім бөлем, өзім бақылаймын. Егер ұнамаса кешір, өзің білесің. Сонымен Құланстрой компаниясына қалай жұмысқа тұрдыңыз? Кездейсоқ, хабарландыру арқылы тауып барды. Сіздің жоғарғы оқу бітіргенен кейінгі алғашқы жұмыс орныңыз ба? Иә. Бірден Құланстрой компаниясына орналасқыңыз келді ғой? Жоға, о не дегеніңіз? Достарым жоғарғы оқу орнын қызыл дипломмен бітірген соң жұмысты осындай ірі компаниядан бастағаның дұрыс болады деп көндірді. Достарыңыз кім? Қайрат пен Бибі. Сонда тәжірибесі жап жас қызды, танысы жоқ.
Қалай бұл ірі компания қалды? Жай, жұмысқа алар кездегі әңгімелесуде Ғайша Мұратқызына өзімді қалай ұстағаным ұнап қалған сияқты. Сонда сізді жұмысқа Шерәлиеваның өзі қабылдады ма? Иә, солай болды. Сонда сізді бірден ірі компанияның сатып алу бөлімінің бастығы қылып тағайындады ма? Жоқ, бірден емес. Алғашқы кезде есепшінің көмекшісі болып жұмыс атқардым. Сіздің кездейсіз оқиғаларыңыз көбейіп кеткен сияқты. Сіз нені меңзеп тұрсыз? Менің айтайын дегенім, осындай жап-жас қызды тәжірибесі жоқ, бірден ірі компанияның сату бөлімінің бастығы етіп тағайындаған таңғалдырмады. Және сіз өз құзырыңызды пайдаланып, жалған фирмалармен ақылдасып, жоғарғы үстімемен құрылыс материалдарын сатып алғансыз. Мынау сіздің қолыңыз ба? Иә, менің қолым. Жағдайыңыз қиын. Сіз не айтып тұрсыз? Сізге компанияның 30 миллион теңгесін жеді деп айып тағып отыр. Не? Мына фирманы қайдан таптыңыз? Ғаламтордан таптым. Сонда оңай таба салдыңыз ба? Алынған заттардың нарықтан бағасын 3 есе артық қоюды сізді ойландырмады ма? Жоқ, әрине ойландырды. Тек бұрынғы тапсырысты жеткізуші келісімді бұзған соң тез арада басқасын табуыма тура келді. Сіз алаяқ фирмалар ма еді? Компанияның 30 миллион теңгесін жымқыру үшін байланыстырыңыз. Жоқ, ешқашан ешкімді алдап соғу ойымда болған жоқ. Оның үстіне Ғайша Мұратқызына ешқашан олай жасамас едім. Рүстем Сабырұлы, жұмысыңызға тым қатты беріліп кеткен сияқтысыз ба? Сіз неге тағы да менің қатысуымсыз қорғаушыдан жауап алып жатырсыз, түсінбедім. Біріншіден қорғаушы мырза, кешікпеу керек. Ал екіншіден мен ешқандай тергеу сұрақтарын қойып отырған жоқпын. Біз асыл екеуміз жай ғана әңгімелесіп отырмыз, солай ма? Сіздің жай әңгімеңізді ғана білемін ғой. Жарайды, бәрібір үстіңізден арыз жазам. Иә, саламатсыз ба, асыл сәлеміңізді? Мені сіздің қорғаушыңыз етіп бекітті. Бүгіннен бастап осы іс барысында сізді қорғайтын және құқығыңыздың сақталуын бақылайтын боламын. Сонымен қатар менің қатысымсыз болған әңгімелер барысында жауаптарыңыздан бас тартуға болады. Түсіндіңіз бе? Ал енді бастай беруіңізге болады. Ғайша, қандай қыз бай едің, а? Саған бір ауыз артық сөз айта болмайды. Мансұр, мен өзімде жетісіп жүрген жоқпын. Ана қыз асыл деген ұлымды алып кеткенмен қоймай, 30 миллион теңгені жымқырып кеткен. Қызметкерім бе? Иә, бұрын менде жұмыс істеген, кейін шығып кеткен. Қайдағы бір фирмадан жолдастарын өте қымбат бағамен сатып алған. Сонда не, жолдастары да жалған болып шыққан ба не? Жоқ, олар келді. Оның біреу 3 теңге екен. Мынау қандай фирмадан алғанын білмеймін. Не құжаттары жоқ, не есеп шоты жоқ. Қайша, мынау нағыз қылмыс қой. Егер салық комитеті компанияны мықтылап тексеріп, сені салықтан жалтарды десе... Түсінем. Сондықтан мен полицияға барып арыз жазғам. Енді асылдың жасаған жұмыстарын мұқият тексеру керек. Аудитор келіп тексергенде сенің ісіңнен ши шықпас үшін. Қолымнан келгеннің бәрін істеп жатырмын. Есеп бөліміндегі адамдардың бәрін аяғынан тік тұрғыздым. Мүмкін саған өзімнің аудиторым жіберермін, а? Ол бұндай істі тез орнына қойып жасап береді. Жоқ, бөтен адамды есеп бөліміне араластырудың керек жоқ деп ойлаймын. Ол өзімнің сенімді адамым. Ал мен сенің есебіңді жатқа білемін. Әлде менен жасырғаның бар ма? Жоқ, а? Мансұр, мен не сенен жасырам? Мынау жауаптарыңыздың хаттамасы. Оқып танысып шығыңыз. Егер
жазылған түгел рас болса, қолыңызды қойыңыз. Барлығы дұрыс сияқты. Қане, көр жүрейін. Кейде бір отырды қойып жүрді ұмып кетсем, бүкіл өмірім құртылып көлді мүмкін. Сізге тағылған айыптың ауыр екеніне байланысты тағы бір қағазға қол қоюымыз керек. Тергеу біткенше Алматы қаласынан ешқайда шықпаймын деп. Және тергеуге шақырған кезде уақытында келемін деп. Сыңды? Не істеді олар саған, айтшы? Ағарады ма, жоқ, қорқытты ма? Жоқ. Не болды? Шай көңілің босап кетті. Сен ештеңе жасама, неге көңілің босайды? Иә, әрине ештеңе жасамадым ғой. Бірақ олар бәрін маған жаба салған. Әрине олардың сен сияқтылар ғана шамасы келеді. Жүр, барамыз. Қайда бармақсың? Аға, тергеуші барып, әйелмен қалай сөйлесу керекенін түсіндіремін. Жоқ, керек жоқ. Саған не болды, Аңсар? Оларды өз жұмыстарын жасап жатыр ғой. Мен жай ғана барып, адаммен қалай сөйлесу керектігін түсіндірейін дегем. Қойшы өтінемін. Олар мені қорқытқан жоқ. Оның үстіне қасымда қорғаушым да болды. Айтпақшы маған қорғаушы берді. Қалай екен қорғаушым? Өте жақсы адам екен. Менің жазып берген жазбамның үтір нүктесіне дейін барлығын тексеріп шықты. Және оның қатысуынсыз тергеушіге ештеңе айтпауымды ескертті. Аңсар, өтінем, ештеңе істемеші. Мен мына жерден алып кетші. Жарайды, жүр. Диана. Иә, Ғайша Мұратқызы. Мына кеңсені жинайтын адам жоқ па? Үстелдің үстіне тиіспеңдер деп айтып едіңіз ғой. Мен шаңды сүртпеңдер деп айтқан жоқ шығармын. Қазір еден жуушыға кабинетті тағы бір тазалап шық деп айтармын. Иә. Мынаны қалай түсінуге болады? Алдымен мүмкін анаңмен амандасатын шығарсың. Жақсы, саламатсыз ба? Отыр. Ақыр келген екенсің. Сөйлесейік. Асыл туралы сөйлесуге келсең, тыңдам мен. Мен оның бұндай әрекетке барады деп ойламаппын. Басқа амалым қалмады. Егер мен оның үстіне арыз жазбасам, мына компанияға зиян келер еді. Біздің бәріміз осы. Бұның бәрі сенікі. Түсінбеймін. Асыл мен компанияның қатысы қанша? Ол тонады. Оның қолда ондай әрекет келмейді. Егер табылған деректерде басқаша жазылса, ал құжаттарда оның қолы бар. Өтірік. Оның бәрі өтірік. Мына құжаттарды біреу әдейі істеп отыр. Мүмкін ол сіз. Егер де Асыл екеумізді ажыратудың жолы осы деп ойласаңыз, қателесесіз. Жағдай қиындамай тұрғанда қойыңыз. Өзі де жетісіп тұрған жоқ. Сіз қалай түсінбейсіз? Біз бір-бірімізді сүйеміз. Осы жағдай үшін оны түрмеге отырғызу мүмкін. Түсінесіз бе? Мейлі. Маған бәрібір. Ол менен сені тартып алды. Білемісің? Мен сенен айырылып қалдым. Мен сені өмір бақи күтетін боламын, білесің ба? Ертең түсінетін боласың. Менен басқа ешкімге керек емес екеніңді. Сонда не мені? Жындығы деймісің? Сендерді ажырату үшін осы компаниядан айырылатын? Білмеймін. Бірақ білерім, сіз оны жек көресіз. Иә, жек көремін. Не үшін керек мынаның бәрі? Кім үшін? Сонда не? Мына компанияны біреу ұрлап жатқан кезде мен үндемей отыруым керек пе? Апа. Егер кім жапа шекті десең, ол мен. Ал ол сияқты оңбаған
жетім бейшараларға сен сияқты жігіт керек бай. Сіз шектен шығып кеттіңіз. Ең дұрысы арызды қайтып алыңыз. Сізге тағы да ескертемін. Жағдай ушықпай тұрғанда тоқтаңыз. Тоқтатпаймын. Тоқтатпаймын, білдің бе? Оның кім екенін сенің көзің ашылып білмейінше мені тоқтатпаймын. Оның кім екенін мен жақсы білемін. Ал мына сіздің кім екеніңізді мен білмеймін бе деп қорқамын. Кімсіз? Сіз қандай адамсыз? Мен білмеймін. Тергеушіде бол. Я, сені де шақырды ма? Оған сенің кінәлі емес екеніңді, сенің қолыңнан ондай істің келмейтін айтып жеткізгім келді. Білемін ғой, білемін. Рахмет саған. Жоқ, мен саған мүлдем көмектесе алмадым. Бәрі жақсы болсыншы деп едім, керісінше бәрін бүлдірген сияқты. Сен әдейі істеген жоқсың ғой, білемін. Ол маған неше түрлі сұрақтар қойып, миымды айналдырып жіберді. Мүлдем адырап қалдым. Бәрін бүлдірдім ау. Диана, өзіңді жазғыра бермеші. Сабыр етші өтінем. Бәріне мен кінәлімін. Сені де мен үшін, тергеушінің алдына шақырды. Оның кабинетінде кімнің болса да, не айналып, абдырап қалушы еді. Иә, рас айтасың. Қазір қайда бармақсың? Аңсар не деп жатыр? Сол туралы сенімен сөйлессек керек. Тұр, тұршы. Сен мен нешін күтіп тұрсың? Әлде бірдеңе болып қалды ма? Енді... Қысқасы... Сенің үйінде бірнеше күн жатырсам бола ма? Әрине. Бірақ алды мен не ойлаған ойым бар, барлығын түгелімен айтып бересің. Жет. Жап жақсы тұрып. Енді сыртқы келбетінде тұрған ештеңе жоқ. Ең бастысы тәтті. Жеуге жарамды болса болды. Же, же. Егер менің қызым осындай торт жасап беретін болса, менің бақтаным болмас еді. Мен саған мына торттың бар ғой, үшеуін пісіріп беремін. Сен тек мынаны айтшы, бір күндік жалған фирма деген не? Түк түсінген жоқпын. Досым, сен мен торт жеуге шақырдым ба десем? Жарайды, жарайды. Онда бірден іске көшейік. Демек, қымбат құрылыс материалдарын сатып алу үшін келісім шарт жасалған. Ол бір күндік жалған фирманың атынан жасалған. Олар және сол заттардың бәрін қымбат баға сатқан. Сосын әлгі есеп шотына ақшаның бәрін түсімен әлгі фирма көзден ғайып болған. Яғни жоқ болып кеткен. Ұқтың ба? Жоқ. Түк түсінген жоқ. Бұған асылдың қатысқанша. Енді сенің асылыңның сол келісім шартта қолы тұр ма? Тұр. Тұр. Демек, сенің асылың әдейі көтеріңкі бағамен сол заттардың бәрін алып, одан түскен ақшаны фирманың есеп шотына аудартқан. Түсіндің ғой? Сосын
одан түскен ақшаны соның директоры алғанда жоқ болып кеткен. Ал Асылдың өзінің үлесін берген. Енді түсінген шығарсың. Түсінікті. Бірақ Асылдың кінәсіз екенін қалай дәлелдеуге болады? Бірнеше күн жаныңда тұра тұрайыншы. Аңсар... Мен Аңсарды ренжітіп қалдым ба? Негізінде жоқ, ренжіскен жоқпыз. Өзім осылай шештім. Аздап бір-бірімізден алшақтау болған дұрыс деп ойладым. Оны қайдан шығарып жүрсің? Жай, оны бұл іске араластырғым келмейді. Тіпті тергеушінің өзі Аңсар екеумізді бірігіп, анасын тонадыңдар деп айыптап жатыр. Аңсар өзі не дейді оған? Аңсарға әлі айтқан жоқпын. Тағы анасына барып ұрсысып жүрсе? Ұрсыса ұрсыса берсін. Анасының есуастығынан неге сен зардап шегуің керек? Тергеуші тіпті бұл іске Бибі мен Қайраттың да қатысы бар деп шығарды. Сен туралы айтпағаным қандай жақсы болған. Айтпақшы, мен мұнда неге келдім десеңші? Мүмкін мен олар аңдып жүрген болар. Асыл, тым болмаса сен жындан баш. Немене саған сонда енді ешкіммен араласуға болмай ма екен? Одан кейін Аңсарға да олай істеуге болмайды. Сен қазір тіпті қоңырауларына да жауап бермей отырған боларсың. Асыл, былай болсын. Махаббат деген екі жанға да қатысты. Бұл өткелден Аңсар екеулерін бірге өтулерің керек. Жеке қалып жалғыз қайғыруыңа жол бермеймін. Қос телефоныңды. Қос дедім. Алло, Аңсар, қалайсың? Жақсы, Қайрат, өзің қалайсың? Асыл сендерге келмеді ме? Оны еш жерден таба алмай жүрмін. Жоқ, телефон соғып көрмеп пе? Иә, соқтым. Телефон сөніп тұр. Не, ренжісіп қалдыңдар ма? Иә, бәрі сол тергеудің кесірі. Иә, ол туралы естігем. Айтпақшы, мен жанымда бір заңгер досым отыр, Дәулет деген. Ей, мен заңгер, әлі заңгер емес, оқып жүрген адаммын ғой. Мүлеймісің бе? Тәз ол саған бірден айтам дейді. Телефонды беремін. Сіш маған айтқан. Неме алып тұр? Алло? Алло, есім Аңсар. Қуаныштымын, сонымен не болды, бірдеңе біле алдыңдар ма? Бауырым, қысқасы жағдай былай. Ол жолтастарын сатып алған екен. Енді қымбат бағаға алып қойыпты. Оның тәжірибесі жоқ қыз. Оны ары кетсе немқұрайлы қарағаны үшін жазалауы мүмкін. Оны енді... Оның шотына миллиондар түсіп жатқан жоқ. Оны біреулер ақша беріп жатқан жерінен ұстап алған жоқ. Оның барлығы бастығы. Сол ақшаның бәрін өзіне алғанда ең соңында қашып кеткен. Бар болғаны осы. Түсінікті. Бәрі де айтуға оңай болып тұр ғой. Жарай, жігіттер, мен Асылды тауып жатайын. Жарай, жақсы. Не? Алло, Аңсар? Осы, тек саған ғана сенем, шынымды айтсам. Келген қандай жақсы болды. Міне, сен үшін базилик қосып, сенің сүйікті салатыңды жасатып қойдым мен. Рахмет. Сенде адам жоқ. Той. Дәмсіна. Айтпақшы, Мансур екеуінің араларында не болып жатыр? Сен маған түк те айтпадың. Аудиторымды жіберіп, мені тексермекші болды емес пе? Өз басыма өзім бір бәле тауып алар ізден. Саған сенбейтіндей сен оған не істер едің? Сенбейді ол маған. Бизнесті нашар басқарасың деп мені кінәлап кетті. Ой. Қара оны. Сен де әйелді тауып көрсін. Осы сөздің бәрін естісе ғой, Мансур. Білмейді ол. Мен бағаламайды. Бұрын Тимурдың алдында құрдай жорғалаушы еді. Қазір менің көзіне де ілмейді. Білесің ба? Менің байқағаным, ол сенен кішкене де болса да қорқыңқырайды. Себебі сен оған берілмейсің. Енді күшпен сені солай жеңгісі келеді. Әдейі істейді деп ойлайсың ба? Енді мен олай айта алмаймын. Бірақ та сенің әліңгі шейін әлсіз жерлеріңді таппай жүр. Онда іздеп жүре берсін. Шынымды айтсам бұрын, шыным келеді.
соны көрсең. Оның үстіне олым да кел. Ана қыздың кесірінен. Мен сен көргім келмейді, естігім келмейді деп айқайлап бүгін полицияға жазған арызды алып ал деп қайтадан. Әй, сен оның үстінен арыз жаздың? Иә. Менің алдымнан кесіп өткен қандай екен көрсін. Тұра тұршы. Мен түсінбедім. Қандай арыз? Сонда кінәсі оның? Сенің балаңды дуалау ма? Әттең, сол үшін соттамайын. Бірақ мен оны жақсылап тұрып жазаладым. Біздің компания үлкен шығынға ұшырады деп ұйымдастырып алды. Көрсін енді ақталып. Ей, сен артық кетпедің болса? Фатима, мен бәрін дұрыс деп отырмын. 5 жылдың ішінде менің балам оның түрін емес, атынды ұмытып қалады. Сөйтіп құтылам мен одан. Қалай? Біз шынымен де тергеушіге кеш жауап қалмаймыз ба? Жоқ, бізде әлі 1 сағат уақыт бар. Енді есігінің алдына барып отырмайтын шығармыз. Жүр одан да тамақтанып қайтамыз. Сен онсыз да кейінгі уақытта дұрыс тамақ ішпейсің. Уақыт қалай тез өтіп жатыр, иә? Соттың бүгін болатынына тіпті сене алар емеспін. Басыма неше түрлі ойлар келеді. Егер маған қарсы ақтаршы тауып жатса қайтемін. Кенеттен біреу шығып, ақшаның барлығы сен алдың деп кінәласа ше. Мысар басым қатып кетті. Уайымдамашы. Олар жоқ нәрсені таба алмайды ешқайдан. Қазір бізге қорқаушы сотта не деп сөйлеу керектігін, прокурордың сұрақтарына қалай жауап беру керектігін бәрін түсіндіреді. Иә? Сен уайымдама. Жарай ма? Аңсар, мен жалғыз өзім бара берейін, иә? Неге? Сен уже батуынан кейін қатты босаңсып кетемін. Бәрібір де сотқа жалғыз өзім кіруге тура келеді ғой. Қорғаушының айтқандарын мұқият тыңдап, өз өзімді жинақтап алайын. Ал сен сот залына бара бер. Жарайды. Мен кейін қорғаушымен бірге келейін. Жақсы. Егер сен солай деп ойласам, солай болсын. Мен сіздің ісіңізбен танысып шықтым. Қорқуға ешқандай негіз жоқ деп сеніммен айта аламын. Сізге үлкен рахмет. Әзірге ертерек болар, ештеңе етпейді. Асыл, маған толықтай сенім артсаңыз болады. Мен сізге қояйын деген жұмыс бабымен. Сотқа дейінгі тергеу барысындағы жасырылған әңгімелер болса, сот басталмай жатып, мен білгенім жөн. Қалай болса да мен сізге көмектесуге дайын. Мен сізге бәрін де айттым. Бәрін айттым деп ойлайсыз ба? Бірақ сіз өтірік айта алмайсыз ғой. Маған толық сенім артуыңызға болады. Менен басқа оны ешкім істемейді. Иә. Негізінде бір нәрсе бар. Хайша. Менің бастығым. Мен бұл келісім шартты Шералиева Хайша Мұратқызының айтуы бойынша жасадым. Әлгі фирманың байланыс телефондарында берген сол кісі болатын. Кейін онысы жалған фирма болып шықты. Алайда бұны тергеуші естіген жоқ шығар, солай ма? Сіз одан қорқасыз ба, бастығыңыздан? Жоқ. Негізінде я қорқам. Бірақ мәселе онда емес. Сонда неде? Түсінесіз бе? Ол кісінің ұлы Аңсар менің жігітім. Тергеушіге сол жайында айтатын болсам, ол кісіні сатқандай болушы едім. Ал мен олай жасағым келмейді. Өйткені ол сіздің болашақта енеңіз болуы мүмкін ғой, солай ғой. Асыл, сізді осы сөздер дәлелдейтін аят бар ма? Мысалы, электрондық хат. Немесе ол кісі сізге тапсырған естіген бір өмірі бар ма? Ол кісі маған ауызша тапсырма берген болатын. Онда біз оны қолдайын алмаймыз. Көргендер жоқ. Сол кезде кеңседе тек екеуміз ғана болдық. Асыл, мен сізге айтайын дегенім, сіз өте таза парасатты қызсыз. Бұл енді сізге айтылған қошемет емес, дұрыссыңыз. Сізге мына мінезбен бұл өмірде өте қиын болды. Мен басқаша бола алмаймын. Мен мына жұмыста істегенім өте көп болды. Неше түрлі адамдарды көрдім. Бауыры өз бауырына.
әйел күйеуіне, тіпті балалары өз ата-аналарына қарсы шыққандар болды. Неше түрлі жағдайлар болды. Мен адам деген пенде ғой, бірақ сіз сияқты адамдар бұл өмірде өте аз. Әлінде үміттенемін, бұл өмірде бәрі жақсы болады. Жарайды, жүріңіз. Құрметті соттың рұқсатымен. Бұл жерде барлық пікірлер айтылып болды. Менің сізге бір сұрағым бар. Сіз өзіңіз келісім шартқа отырған фирмаға қандай мақсатпен хабарластыңыз? Сол күні жұмыста көп отырып қалдым. Кабинетке Ғайша Мұратқызы кіріп, маған плитканы жеткізуші фирманың тапсырыстан бас тартқанын айтты. Сөйтіп жылдамдатып, жаңа жеткізушілермен келісімшарт жасауымды тапсырды. Одан әрі не болды? Шерәлиева ханым сізге қандай фирмаға келісімшарт жасау керек деген айтты ма? Жоқ. Ол кісі фирманы таңдауды өзіме тапсырды. Сіз сонда фирманы қай жерден таптыңыз? Ғаламтордан. Сонда құрылыс материалдары тым қымбат екені сізді ойландырмады ма, күмән тудырмады ма? Мен тіпті оның бағасына да қарамадым. Әйтеуір бізге керекті үлкен көлемдегі материалдарды тапқаныма қатты қуандым. Ондай көлемде ешқандай ешерде болмады. Ал біздің уақыт өте тығыз болатын. Рахмет. Құрметті сот, менің басқа сауалым жоқ. Сот куәгерлерден жауап алуға көшеді. Айыптаушының куәгері Абдрахманова Қарлығаш Талғат қызы шақырылады. ...1968 жылы дүниеге келген Құланстрой компаниясында еден жұмысшы болып жұмыс істейтін Абдрахманова Қарлығаш Талғат қызы. Сіз боласыз ба? Иә. Мен болам. Куәгерге сұрақтарыңызды қоюға болады. Рахмет. Қарлығаш Талғат қызы, Құланстрой компаниясында жұмыс істегеніңізге неше жыл болды? 7 жылдай болып қалды. 2017 жылы 22 маусымда сіз жұмыста болдыңыз ба? Иә, сол күні жұмыс істедім. Сағат нешеде келдіңіз? Әдеттегідей, таңғы сағат 7-де. Сіздің тергеушіге берген мәліметтеріңіз бойынша 2017 жылы 22 маусымда таңғы 7:30 шамасында кеңсе жинап жатып бір қағаз тапқаныңызды айттыңыз, дұрыс па? Ол не қағаз? Ол қағаз банктегі қалай түсіп реквизит. Иә, реквизит деген қағаз. Ол қағазды дәл қай жерде таптыңыз? Мен ол қағазды қоқыс салатын жәшіктің ішінен емес, сыртында, яғни асылдың үстелінің астынан таптым. Сіздің тапқан қағазыңыз осы ма? Иә, дәл өзі. Сот назарына ұсынамын. Ол Аптарик фирмасының бір күндік жалған қағазы. Бұл қағаздың артында қолмен жазылған жазбалар бар. Ол жазбаларда құрылыс материалы мен келісім шарт бағасы бекітілген. Тең дегенде 30 миллион теңге. Тергеу барысында біз ол жазбаларды зерттедік. Нәтижесінде Акбарова Асыл Сәлім қызының қолы болып анықталды. Тыныш, тынышталыңыздар. Мәртебелі судья. Куәгерге сұрақ қойсам бола ма? Иә, қойыңыз. Бұл қағаз сізді не үшін қызықтырды? Неге сіз қоқыс жәшігіне тастамадыңыз бұл қағазды? Сіз сол қағазды қоқыс жәшігінің қасында таптыңыз ғой? Иә. Мен оны керек қағаз шығар деп ойладым. Өйткені ол қоқыс жәшігінің ішінде емес,
үстелдің үстінде емес, еденде жатты. Ал менің әдетім жоқ үстелдің үстіндегі қағаздарды, заттарға тиісіп. Қоқыс жәшігін сыртқа шығарып тастадым. Ал бұған дейін бұл қағазды неғып сіз ешкімге көрсетпедіңіз? Бұл қағазды сіз қайда сақтадыңыз? Мен оны қалтама салып қойдым. Асыл келген соң керек қағаз ба, керек емес пе деп сұрайын деген болған ғой. Ал жұмысқа келгенімде асыл жұмыстан шығып кетіпті. Енді тергеу болып жатқан соң қағаздың іске асып қалар деп тергеуге бердім. Тергеуші мырзаға. Қорғаушының куәгерінен басқа сұрағы жоқ. Менің де басқа сұрағым жоқ. Куәгер, отырмыз. Диана, қайырлы таң. Ой, Жамал, мен сізді күтіп отыр едім. Бүгін сұрам кетіп келмейді деп ойымда отыр едім. Енді Ғайша сотқа кеткен соң асықпай келдім. Бір нәрсе болып қалды ма? Иә, мен де барғым келеді сотқа. Тек кеңсені тастайтын адам жоқ, қиналып отырмын. Ал сен Асылды қолдап барғаның үшін жұмыстан шығарып жібереді деп қорықпайсың ба Ғайшадан? Шығарса шығара берсін маған енді бәрібір. Сот басталып кетті, өтінемін. Барамын да келемін, иә? Жарайды, бара ғой, бірақ маған қарыз боласың. Рахмет сізге. Сіз айыпталушыға соңғы айыпты айту үшін дайынсыз ба? Иә, мәртебелі сот. Жоғарыда көрсетілген айғақтарға, оған қоса айыпталушының берген жауаптарын естіп, Аптабек фирмасын ғаламтордан өз іздеп тауып, келісімге барған үшін, куәгердің кеңседе тауып алған қағазында құрылыс материалдарының қымбат екені көрсетілген. Оған қарамастан келісімге барған үшін, Акбарова Асыл Сәлімқызы үлкен көлемдегі алаяқтық әрекет үшін айып тағылды. Бұл жалған ақпарат. Асыл, Асыл, саған не болды? Асыл, Асыл, жедел жәрдем шақырыңдар, тез. Асыл. Есін танып қалып, қатты ойындағаны. Соттан не болды? Кірейден жуыш әйел кетті. Асылдың кінәсін айғақтайтын бір қағаз табылды. Құдайым ай. Қысқаш жағдай нашар. Ойымдама, бәрі жақсы болады. Сен тек қана қатты ойымға салындың. Менің кішкентай қаншайымы шамадан тыс жүк түсіп кеткен бе? Ештен етпейді. Біз бәріне жеңіп шығамыз. Ә? Енді мені түрмеге отырғызады. Отырғызбайды. Сенің қорғаушың әлгі еден жуушының айтқандарын бәрі өтірік екен айдананы көрініп тұр деп айтты. Сондықтан алаңдайтын ештеңе жоқ. Неге өтірік айтады? Білмеймін. Қалай болғанда да біз бәрін дұрыстап біліп шығамыз, ә? Ең басы сен ойымдау, жәре ме? Иә, иә. Сізге ойымдауға болмайды. Әйтпесе, өз-өзіңізге залал келтіресіз. Иә, дұрыс айтады. Әлі ештеңе белгісіз. Алдын ала баймалап салмай ақ қояйық. Ең бастысы қазір сізге денсаулықты ойлау керек. Сізді ештеңе де мазаламау тиіс. Келістік пе? Келістік. Олай болса, сіз тынығып алыңыз. Мен кейін келемін. Ал сізбен ресми құжаттарды реттеп алсақ. Жақсы. Жарайды. Тынығып алмай қазір келемін. Жарай ма?
Кіріңіз. Отырыңыз. Сізбен сөйлесу керек. Асылдың денсаулығында бір қиындықтар болып жатыр ма? Иә. Өте күрделі. Бұл жай ғана уайымдағаннан танып қалу емес. Асылда жүрек ұстамасы болған. Қалай сонда? Енді асылдың жүрегінің бір артериясы бітеліп, жүрекке қажетті оттегі жетіспеген. Сондықтан жүрек ұстамасы болған. Айтыңызшы, асыл сізге жүрегім ауырады деп айтып кетті. Жоқ, ешқашан. Ал жүрек соғуының ұстамасы, тамырдың қатты соғуы белгілер белді ме? Жоқ. Біз асылдың жүрегінен аноматикалық құрылымның өзгеруін тауып отырмыз. Дәлірек айтқанда, өкпе тұсы тесігінің тарылғаны және де митралды қақпақша өзгерілді. Кешіріңіз, мен сіздің айтқандарыңызды дұрыс түсіне алмадым. Білесіз бе? Асылда туа біткен жүрек кемістігі бар және де ауыр түрі. Ол енді ештеңеге жарамайды.